Торғай өңірінің Күлғамыс ауылында тұратын Кәкімжан Карбозов, ақсақалдың есімі жалпақ жұртқа мәшһүр. Елдің бірлігіне, ұйытқы тірлігіне тірек болып жүрген қадірлі жанның өмірі өнеге, еңбегі үлгі. Қазір 80-нің сеңгірінен асса да ауыл төрінде төрелік айтып, жұртына жөн сілтеп отырған жайы бар. Дария кеуде таутылға қазыналы қария жайлы тілші репортажы. Қостанай облысының Жангелдин ауданындағы Күлқамыс ауылының тұрмыс-тірлігі көбінен көшілгері. Бір сөзбен айтқанда, бұрынғы бөлімшенің қазіргі жағдайы қаладағыдан кем емес. Содан болар Күлқамыста табиғи өсім жоғары, екі үйдің бірі көп балалы. Осының бәрі ауылдың арқа сүйер азаматы Кәкімжан Карбозовтың табандылығы мен іскерлігінің арқасы дейді кейіпкерімізбен бұрыннан көз таныс мемлекет және қоғам қайраткері Өмірбек Байгелді. Ауылды дамыту үшін көп дүниенің керек жоқ. Вагон, вагон, поезд, поезд алтынның керегі жоқ. Ауылды дамыту үшін бір білімді, адамгершілігі мол басында қасиеті бар бір пысық жігітті қою керек. Бұл қакең осында ер жүрек, түсінігі мол адам, халыққа жанашитын адам, осындай адамдарды көтеру керек, үлгі етіп көрсету керек. Қара нардай көш бастаған Кәкімжан ата қайтпас қайсарлығымен, табандылығымен Торғай аумағында талай істің басын қайырды. Жоғары жақтағыларға сұрау сала жүріп, албар бөгет су тоғанын қайта жөндеткені неге тұрады? Қазір сол тоған Торғайдың тең жартысын суарып отыр. Құлақ асса, ақсақалдың ақылға қонымды ойлары аз емес. Кен дала Торғайдың жазық даласынан орын тепсе, малды өсірсе, продукциясын тапсырса, ол деген өзін де асырайды, қаланы да асырар еді. Қазір енді біздің Қазақ мемлекеті дамыды деп мен ойлаймын. Дамығанның белгісі сол, барлық жағдайы бар, қаражаты бар, инфрақұрылым бар. Енді неге біз сондай орындарды ашпаймыз? Жүнді қабылдайтын, жаңағыдай теріні қабылдайтын, жаңа керек болса малдың сүйегінің өзінен көптеген жағдайлар жасауға болады ғой мінекей. Осы мәселелер алынбай тұр. Елдің ынтымағы мен ырысына жарасын берген осындай ақсақалдарымыздың бай тәжірибесін қоғам қажетіне жарата білсек, көп нәрседен ұтарымыз хақ. Соның істегенін көпшілік істей алмай жатыр. Істей алмай жатыр. Иә, оған енді жағдай жетпей де жатқан шығар, бірақ ақылы да жетпей отыр дейін. Соның тәжірибесін алып, істегенін істеп отырғандар бар, жоқ деп айтпаймын. Бірақ жалпы көлемде ол болмайатыр. Кезінде Кәкімжан Карбозовтың өзі іргетасын қалаған шаруа қожалығы қазір кенжеұлы манаптың иелігінде. Ал жақында 85-ке толғалы отырған ақсақалдың бар арман тілегі елінің амандығы, жұртының тыныштығы. Бірінші еліміз аман болсын, еліміз тиіш болсын, жаңа жыл елге құт жыл болсын, бақыт жылы болсын. Мағауия Қалиев, Серік Қоңырбаев, Мейрамбек Ахмаханов, Виктор Поляный, хабар 24.